Есту қабілеті бұзылған балаларға арналған облыстық арнайы мектеп-интернатында арнайы ұйымдарды жарақтандыру қайырымдылық бағдарламасы аясында бірқатар кабинеттер жаңартылды. Егіз Қазақстан халқына атты қоғамдық қордың бастамасымен ұйымдастырылып отыр. Әріптесім дайындаған сюжетке назар аударайық. Бүгінгі таңда есту қабілеті бұзылған балаларға арналған облыстық арнайы мектеп-интернатында 100-ге жуық бала тәлім алады. Білім ордасы арнайы ұйымдармен тығыз қарым-қатынас орнатқан. Солардың бірі Қазақстан халқына қоғамдық қоры. Қор өкілдері қайырымдылық бағдарламасы аясында мектеп ішіндегі кабинеттерді білім алуға қолайлы етіп жаңартып берді. У нас уже два кабинета до этого было. Осыған дейін мектеп ішінде екі аудио кабинеттер жаңартылды. Бүгінгі қолданысқа беріліп отырған кабинеттермен салыстыруға мүлде келмейді. Екі ұқсас болса да жаңартылып отырған кабинеттердің өзіндік функциясы бар. Мысалға, әр оқушының құлағына тағылған қондырғылар жеке жұмыс істейді. Мониторда тембр деңгейі баланың қаншалықты естігенін көрсетеді. Жаңа қондырғылардың орнатылуына мұғалімдер мен оқушылар қатты қуанышты. Қазақстан халқына қоғамдық қорына алғысымыз шексіз. Қазақстан халқына қоғамдық қоры мектепшілік кабинеттерді жаңарту үшін 33 миллион теңге қаражат жұмсаған. Бағдарлама аясында мектеп-интернат кабинеттерінде заманауи компьютерлер, арнайы интерактивтік тақталар, сондай-ақ балалардың есту-сөйлеу қабілеттерін қалпына келтіруге көмектесетін соңғы модификацияланған жабдықтар орнатылды. Мектеп мұғалімдерінің сөзінше, мұндай заманауи құрылғылар балалардың ойлау қабілетін жақсартуға оң әсерін тигізеді. Заманауи талаптарға арналған білім алу үшін жабдықталып отыр. Өздеріңіз көріп отырғандай, көптеген жиһаздарымыз, техникаларымыз жаңадан келіп түсті. Топтық және жеке түзету жұмыстарын жасаған уақытта осы құралдарды біз көмек құралы ретінде пайдаланамыз. Себебі балалардың есту, сөйлеу қабілеттерін дамыту керек. Олар балалар көзбен көріп, құлақпен естіп, дыбыстарды қалай айту керек, қалай сөйлеу керек, артикуляциялы, дифференциациялы жақтарын түзетуге олар үлкен көмек көрсетеді. Қазақстан халқына қоғамдық қорының қайырымдылық бағдарламасы бойынша облыс аумағындағы 7 арнайы мектепті жабдықтау қолға алынбақ. Бұған қор 160 миллион теңге қаражат бөліп отыр. Алдияр Жылқайдаров, Михаил Казначей, жаңалықтар қызметі.